Тәуелсіздік 20 ғасырдың аяқталар тұсында маңдайымызға дарып, алақанымызға қонған бақыт. 1991 жылы Қазақстан егеменді ел болды. В 1992 году 2 марта Казахстан стал членом Организации Объединенных Наций. 1993 жылдың 28 қаңтарында Қазақстан Республикасының тұңғыш ата заңы қабылданды. Осы жылы 15 қарашада ұлттық валютамыз теңге айналымға енді. 1997 жылы 20 қазанда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның жаңа астанасы Ақмола қаласы болған ресми түрде жариялады. В 1998 году столицу переименовали в Астану. В 2001 жылы 16 желтоқсанда Қазақстан халқы тәуелсіздіктің 10 жылын атап өтті. 2006 жылдың қаңтарында мемлекетіміздің жаңа әнұраны қабылданды. В 2008 году 6 июля в Казахстане появился новый праздник – День столицы Республики Казахстан. 2017 жылы Қазақстанда дүниежүзілік Экспо 2017 көрмесі ұйымдастырылды. 2019 жыл 19 наурызда Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев өкілеттігін тоқтатты. 9 маусымда кезектен тыс сайлау өтіп, 70%-дан астам дауыс жинаған Қасым-Жомарт Тоқаев ел президенті болып сайланды. 2019 год объявлен годом молодежи в Казахстане. 2020 жыл еріктілер жылы. В 2021 году исполнилось 30 лет нашей независимости. Және де 2022 жыл балалар жыл болып белгіленді. Балалар егеменді елдің болашағы.
Ұлтты және ортақ салты мен тарихы бар біздің арамыздағы өзара келісіп, біздің жеріміздегі бейбітшілік пен берекенің дәлелі болып табылады. 2022 жыл еліміз үшін айрықша мерейлі де берекелі жыл болды. Летопись современного Казахстана начинается с 16 декабря 1991 года. В этот день Казахстан объявил себя независимым, суверенным государством. 31 год тому назад, обретя свою независимость, Казахстан открыл новую веху в своей истории. Окреп, достиг больших результатов в своем развитии. Казахстан, став на новый путь развития, воплотил вековые мечты народа о свободе. Тот впервые приобрел возможность развивать свою культуру, язык, веру, религию и традиции. Сегодня каждый гражданин республики гордится своей независимостью. Я, Валя, тәуелсіздік алғанымызға биыл 31 жыл толып отыр. Осы атаулы мерекеде өзіміздің атымыздан да құттықтап қояйық. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болып, көк туымыз биікке желбірей берсін. Пусть наша страна цветет и развивается. Ендеше тәуелсіздік мерекесінің құрметіне құттықтау сөз мектеп директоры Сатиева Гүлдана Тамызқызына беріледі. Құрметті әріптестер, құрметті оқушылар, сіздерді айтулы мереке, мерейлі мереке, біздің тәуелсіздігіміздің мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Міне, бүгін біз осы тәуелсіздік күніне арналған салтанатты жиынның жаңағы шараның куәсі болып отырмыз. Бүгінгі әлемде болып жатқан оқиғалар, біздің көршілес елдерде болып жатқан оқиғалар, жалпы дүние жүзіндегі алпауыт елдерде болып жатқан оқиғалар біздің тәуелсіздігіміздің құрметін де, қасиетін де арттыра түскендігі барлығымызға аян. Бүгінде біз осы жылы 2022 жылы тәуелсіздікті алғанымызға 31 жыл уақыт болды. Яғни алғаш рет еліміздің тізгінін ұстаған елбасымыздың, сол елбасымыздың маңында жүрген барлық саясаткерлердің сындарлы саясатының арқасында біз 31 жыл бейбіт елде өмір сүріп жатырмыз. Барлық сала қазір өз деңгейінде дамып жетілді деп айтуға болады. Осында отырған көптеген әріптестер, құрметті ұстаздар, сол ең алғаш тәуелсіздік жылда алынған кездегі барлық саладағы қиындықтарды бастан кешірген. Және сол саланың, оның ішінде білім саласының дамуына өзіндік үлес қосып келе жатқан ұстаздарымыз да біздің қатарымызда отыр. Біз осы тұғыры биік мерекені әр уақытта әспеттеп аялауымыз қажет. Өйткені біздің барлық еліміздегі тыныштық, ол аналардың тыныштығы, ол әкелердің тыныштығы, ол балалардың тыныштығы. Бүгінде жаңа айтып өттім, барлық сала өзінің деңгейімен, кезең-кезеңімен даму үстінде. Соның ішінде білім саласы да өте жақсы дамып, шындығында да алдағы уақытта біз дамушы емес, дамыған елдердің қатарына қосылу үшін жастарды оқыту мен тәрбиелеуде үлкен жеңілдіктер, игі істер жасалып жатқандығын қазір біз мұғалімдер жақсы сезініп жүрміз. Ертеңгі еліміздің болашағы қандай болады дегенде, ол бүгінгі партада отырған оқушылардың білім және тәрбиелік деңгейімен айқындалатыны анық. Елбасымыз, тұңғыш елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тәуелсіздікті алғаннан да оны ұстап тұрған өте қиын деп өзінің Қазақстан халқына жолдауында атап көрсеткендей, біз мәңгілікте осы тәуелсіздігімізді ұстап тұру үшін, туымыздың жығылмауы үшін, әнұранымыздың үнемі аспанда асқақтап тұру үшін мықты, өз білімі, жаңағы мамандығының мықты маманы, білімді маманы ретінде шәкірттер тәрбиелеу жолында сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Отбасыларыңыз аман болсын, дендеріңіз сау болсын, жетістіктеріңіз мол болсын. Жалпы тәуелсіздік мерекесі әр жылдың бір нүктесін қоятын іспетті мереке. Яғни желтоқсанда келетін бұл мерекеден кейін бізде үлкен салтанатты мемлекеттік мереке жоқ. Сондықтан да әр жылды аяқтау үшін осы салтанатты жиында біз
барлық мұғалімдердің жаңағы жеткен жетістіктерін, сәтті игі істерін атап өткіміз келеді. Білім мен тәрбие, оқушыларды білім мен тәрбие беруде сіздердің жасап жатқан еңбектеріңіз орасан зор. Сол еңбектеріңіз жалғасын таба берсін. Біздің оқытып тәрбиелеп отырған оқушы шәкірттеріміз білімнің де тәрбиенің де биік шыңдарынан көріне берсін. Әр уақытта мектебіміздің, ауданымыздың, облыстың, республиканың атын жақсы жағынан таныта беретін шәкірттеріміз мол болсын. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Көп рахмет. Тәуелсіз күнім туды тенеле бер, мерейін құтты болсын Қазақстан, ғасырлар тойы болшы келе берер, мерекең құтты болсын егемен ел. 4-ші сынып оқушылары Жайлаубек Жахангир мен Ертуған Ақнұрдың орындауында тәуелсіздік ел ұран әнін тамашалаңыздар. Қалқаман Сарин, тәуелсіздік. Еркіндігім қасиеттім, қастерлім, өзің барда, өзегімде жоқшен мұң. Кеше сенің келбетіңді арманға боданына, бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басындығы бәйнеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Өзегімді өрт қораған қоғамда, өзігіме, өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүр алмаса алдалаш азаттығын.
қадірінде жоғында. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Саясатқа сермей алмай сенсерді, езгімге дері қылдым еңсеңді. Желтоқсанда жалынатып жастығым, құрсау болған темір қоғам теңселді. Есте даңғы қыршындарың қалды ма? 86 ерлігімде ең соңғы. Уай еркіндік, құның немен өлшенді? Уай еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп боздақтарым өлсөлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңымды сүйіншілеп тұрайын, Құдай берген ғұмырымда өлшеулі. Сөнбай Диана, тәуелсіздік. Келді міне тәуелсіздік. Тойла қазақ азаттықтың ақтаңы қуандырып. Биле шаттана тойда қазақ, өлең десе 31 жыл қалдырып. Пейіліміз қазағым тарылмасын, ағын судай жарқырап арындасын. Қазағымды ең мықты елдіретте бүкіл әлем басын қабылдасын. Шаттандырған қуантып жаңа Қазақстан, мақтан қылған жырладып жаңа Қазақстан. Тәуелсіздік мерейтой құтты болып, тәуелсіздігімізді Алла берсін 100 жылғы. Тәуелсіздікке 31 жыл толды. Бұл дегенің бостандықтың жолы. Әрбір адам еркіндігін біледі, оны қорғап қастерлеп өтеді. Қиындықпен келген бізге тәуелсіздік. Қорғайықшы еркіндікті біз мәңгілік. Тәуелсіз өмір сүре білейік, бостандықты мәңгі сақтап жүрейік. Жүрсін Ерман, тәуелсіздік. Шашу етіп шаттығыңды, бұйырттың пешен емес сәттігінді. Өзіңнің есіміңмен қатар қоям, тәуелсіздік деген бұл тәттігінді. Таптамай туған жердің гүлін ешкім, келеді қадіріңді біліп өскім. Көтеріп Қазақстан көк байрағың, жүрмейік дүрмегінде ұлы көштің. Арайланып, атты бүгін ақтаның, шұғылалы шуақ шашып жатқаны. Тәуелсіздікке 31 жыл қалайық, қазағымның мерей өсіп жатқаны. Кремер Захар, Казахстан. О, Казахстан, о, родина моя, смотрю на степи и не вижу им конца. Любуюсь я красотами природы, и нет на родине моей плохой погоды. Как ты прекрасен, Казахстан, весною, цветущие сады и степи, покрытые и луга травой, и блеск на тавшем снеге. А наши горы, как они красивы, как гордо возвышаются над степью и равниной. И вниз бежит река потоком бурным, и как порой бывает небо хмурым. О, Казахстан, о, родина моя! Люблю тебя за эти степи, горы, реки и моря, за то, что ты, родина моя. Байжанова Альбина. Тәуелсіздік таң атсын елімге. Тәуелсіздік оңай бізге келген жоқ. Ол қыздары оны қолдан берген жоқ. Отан үшін құрбан болған боздақтар ел есінде қалды мәңгі өлген жоқ. Әрқашанда тыныш болсын түніміз. Шуақ шашсын ашық аспан күніміз. Кеше ғана азаттықтан саған, бүгін міне ірелдердің біріміз. Жалыным бар, ешкім оны сөндірмес. Бұл әлемде қазақ жерін кім білмес. Қонақ жайлы азат елде көп ұлтты. Қазақстан еліне ешкім тең келмес. Халқы аман, тыныш өмір кешейік. Елімізді қорғап мәңгі жүрейік. Бар адамға бір ғана менің тілегім. Бейбітшілік, қасиет білейік. Кристина Ушкалова, мой край. Цвети, мой край родной, цвети, мой Казахстан. Живи мечтой одной, красив твой величавый стан. Шумные реки, высокие горы, бескрайны твои, земные просторы, озера и реки, густые леса. Все это есть, мой край, у тебя. Поэты великие тебя воспевали, природу твою они описали, но словом не выразить сущность твою. За это тебя, мой край, люблю, тебя я запомнил на долгие годы. Твой ветер порывистый, горные воды, как от озер отражается заря, и как весной цветут поля. Я ни на что тебя не променяю, ты будешь долго жить, я это знаю. Цвети и дальше процветай, тебя люблю, родной мой край.
Назарбаева Нұрсәуле, тәуелсіз елім. Тәуелсіздік тарту ол тәңірдің, тәуелсіздік маңдайдағы бағым бұл, тәуелсіздік сыбағасы халқымның, тәуелсіздік таймай тұрған тағым бұл, тәуелсіздік бабам берген аманат, тәуелсіздік келешектің кепілі, тәуелсіздік жүрмін сені бағалап, тәуелсіздік өткен күннің өтілі, тәуелсіздік тәубе екен бүгінге, тәуелсіздік тәубе сенің барыңа, тәуелсіздік әр сәбидің үнінде, тәуелсіздік әр қазақтың жанында. Фариза Оңғарсынова, отан. О туған жер кең, пейіл құшағың кең, саған көңіл бұлқынар құшағыңмен. Сағынышымды қанат қып саған қарай, балапандай талпынып ұшамын мен. Ала қаны анамның топырағын, сендік махаббатымның оты жалын. Сені қалай сүюді керектігін мен ешқандай кітаптан оқымадым. Сенде таста қастерлі аспан талау, сенде жанды тербетер дастан барау. Менің мынау өмірге құштарлығым сені жақсы көруден басталған ау. Кешірмесен, жан қылықпен жаныңды жараласам, бар сырымды бүкпесіз саған ашам. Мен ергезіп кетермін отансыздай, үмітіңді ақтауға жарамасам. Қуаныш мұнаралы тәуелсіздік. Қазақ жұрты аман ба алашымның, қашаннан қазағыма жанашырмын. Көк туды көтеретін көк аспанға, батыр туған қазақтың баласымын. Тектілікті ұнататын қазағым, талай көрдім қиындықтың азабын. Бабалар өсиет қып ұрпаққа, аманатын тасқа қашап жазатын. Азат елдің арқасында секілді, ұрпақтарың міне өсіп жетілді. Желбір етіп көк туымды әлемге, мәртебесін ұлы елдің өсірді. Қазағымның әр қашанда қалауы, биік болсын бәрінен де жалауы. Сөнбесінші тәуелсіздік әкелген, батырлардың мұзға жаққан алауы. Көк байрағын аспанда күліп қағып, жасай берші қазағым елім менің. Егеменді тәуелсіз азаттықта жасай берші кең байтақ жерім менің. Сахнада қазақ халқының ұлттық билерінен попури.
бостандықты аңсап, тәуелсіздікке зарығып жетті. Тәуелсіздік ата бабамыздың ежелден келе жатқан арманы. Халқымыздың бостандыққа ұмтылысының және өшпес қайсар рухының арқасында Қазақстан егеменді ел болып дүниежүзіне танылды. 130-дан аса ұлт өкілдері тұратын осынау қасиетті мекенде, асқақтаған өлкеде, кеңшілігі керемет дархан дастархандай далада, егіні теңіздей толқыған, төрт түлігі өрбіген, өндірісі өркендеген мекенде өмір сүруші әрбір адам өз отанын жанындай сүйіп, оның көк байрағын көкке көтеруді мақтаныш тұтады. Ашық болсын қазағымның аспаны, биіктесін мәртебесі асқары, көк байрағы мәңгі тулап көгіңде, ел намысын қорғап жүрсін жастары дегелі. 3-ші Ә сыныбылдарының орындауында батырлар биін қабыл алыңыздар.
Дали нам годы независимости. Это прежде всего возможность восстановить все утерянное. Почти забытые народные традиции, творчество поэтов и писателей, истинных патриотов своей земли, правдивый голос которых, несмотря ни на что, сегодня может быть услышан. И самое главное – историческую справедливость. Первые шаги новорожденного государства были нелегкими. Үшінші әсіні қыздарынан құралған бишілерді қарсы алыңыздар.
будущее у него впереди. Именно от нас зависит, какой сложится наша жизнь в будущем, каким станет родной Казахстан. Мы должны дорожить дружбой и миром. Это большое счастье, что мы живем в мире и согласии. Пусть жизнь в Казахстане будет мирной и по-солнечному радостной, и чтобы дети росли сильными, здоровыми и берегли нашу землю. Счастья вам и процветания нашей Родине. Қазақ елім, туды жасты дәуірін, алғандайсың жұлдызыңның жарығын. Тәуелсіздік құтты болсын қымбаттым, туған күнің құтты болсын алыбым. Наше знание и независимость, наша цель – мир и благоденствие. В этом мире есть лишь одна Родина – это Казахстан. Тәуелсіздігіміздің тұғыры биік, халқымыздың еңсесі жоғары, егемендігіміз баянды болсын деп тілейік. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар. Каждый человек испытывает чувство гордости за свою Родину, за свою землю. Все в наших руках. На этой ноте мы заканчиваем наше мероприятие. До новых встреч, дорогие друзья!